Елімізде шағын авиацияны дамыту мақсатында кішігірім 16 әуежай салынады. Осы бағыттағы жұмыстар алдағы 2 жылда қолға алынбақ. Бұл туралы бүгін инвестициялар және даму министрі Жеңіс Қасымбек үкімет үйінде өткен баспасөз мәслихатында хабарлады. Сондай-ақ биыл көрші Ресейдің және оңтүстік шығыс Азия елдерінің кейбір ірі қалаларына 10 жаңа әуе бағыт ашылады. Мәселен, Ақтаудағы халықаралық әуежайдан Біріккен Араб Әмірлігінің Дубай қаласына тікелей қатынайтын тұрақты әуе байланыс орнамақ. Ал Алматы облысының Жетісу әуе компаниясы базасында жергілікті шағын авиацияны дамытуға бағытталған пилоттық жоба жүзеге асырылады. Артынша кіші әуе компанияларына субсидиялар бөлініп, болашақта 20 ұшақ сатып алу жоспарда бар. Өткен жылдың өзінде сіз білесіз, Ұржар, Шарал, сондай кіші аэропорттар ашыла басталды. Ол жұмысты біз ары қарай атқаратын боламыз. Енді ол авиацияны қолдау үшін біз субсидия, арнайы субсидия беріп отырмыз. Былтыр, білесіз өзіңіз, Астанадан, Алматыдан Ұржарға субсидия берілінді. Енді Шаралға Астана мен Алматыдан берейін деп отырмыз осы жылы. Балқашқа. Отандық әуе компаниялар орындайтын ұшулардың қауіпсіздік деңгейін артыру мәселесі де басты назарда тұр. Осы мақсатта арнайы халықаралық рейтингтегі сатылық пайызды 73-тен 80-ге көтеру көзделіп отыр. Министр елімізде керосин тапшы екенін де жасырған жоқ. Оның айтуынша, бүгінде ұшаққа қажетті 300 мың тоннадан жанармай жетіспейді. Бұл мәселе бірінші кезекте халықаралық және ішкі әуе рейстер санының 20-30 пайызға артуына да тікелей байланысты. Бірақ бұл түйткіл жыл соңына дейін шешіледі деп сендірді Жеңіс Қасымбек.